Ардагерлерді құрметтеу кейінгі ұрпақтың парызы. Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 70 жылдығына орай облыстық ішкі істер департаментінің ғимараты жанындағы ескерткіш жаңартылды. Дүниеден озған соғыс ардагерлерінің құрметіне орнатылған мемориалға соңғы жылдары қайтыс болған 10 қарт майдангердің есімі енгізілді. Оның ашылу салтанатына ішкі істер органдарының ардагерлері мен қызметкерлері қатысты. Бабалардың ізін жалғаған ұрпағы қарт жауынгерлердің рухына тағзым етіп 1 минут үнсіздікпен еске алды. Бұл мемориалда 766 адамның есімі қашалып жазылған. Олар кезінде ішкі істер органдары қатарынан майданға шақырту алған. Өзгелермен иық тірестіріп, кеңес одағы әскерлерінің сапында фашистермен небір кескілескен ұрыстарға қатысты. Соғыстан аман оралып келгендері құқық қорғау саласындағы қызметтерін зейнет жасына дейін адал атқарып шыққан. Бұл 766 кісінің көбі уақытында біздің ішкі істерден шақырылған соғысқа. Содан қайтып келгеннен кейін қайта бізге келіп қызметке орналасып, бәрі осында ішкісті органында қызмет істеп, қазір осы одынелік болған бәрі. Жалпы соғыстан кейінгі жылдары облыстық құқық қорғау органдарында барлығы Ұлы Отан соғысына қатысқан 770-тен астам жауынгер қызмет еткен. Бүгінде 9-ның көзі тірі. Жауынгерлердің майдандағы ерлігін осы күні кейінгі ұрпақ жолын қоған полиция өкілдері ту етіп келеді. Және жылда жеңісті жақындатқан қарт жауынгерлердің рухына тағзым етіп, олардың құрметіне орнатылған ескерткіш басына гүл шоқтарын қояды. Айта кетейік, бұл мемориал Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 70 жылдығына орай жаңғыртылды. Бұл күні ардагерлерді құқық қорғау саласында жолын қуған ізбасарлары еске алды. Олардың өздері бүгінде ел ағаларына айналды. Шауали Рахмалинов кезінде соғыстың зардабын тартқан көп баланың бірі. Бүгінде самайына ақшаш түскен атамыз өткенде еске алып, 4-5 жасында аптап ыстықтарда масақ тергенін, ашықты көргенін айтты. Үнді тамақ қолмағаннан керек. Оны айтуға да ет, шықанда ұладық. Оның бетін жедік. Сусник дейді ғой, арыстар айтқанда. Сосын масақ тердік. Сосын біреудің қалған өгіретіні, орыс қалқының өгіреттері болай қаршылып қазатын. Соның крахмалын жазғы тұрсы жинап, оны да тамақ қылдық. Бүгін, яғни маусымның 20-ші, Қазақстан полициясы күніне орай отставкадағы милиция капитаны Шауали Рахмалиновке салтанатты түрде ішкі істер министрлігінің құрметті ардагері атағы берілді. Атамыз Соколовка елді мекенде учаскелік полиция инспекторы, кейін ведомстводан тыс күзеттің бастығы міндеттерін атқарған. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.